Қайырлы күн, құрметті әріптестер! Өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы Алматы қаласы бойынша педагогикалық қызметкерлердің біліктілігін арттыру институтында 11 қаңтар менен 21 қаңтар аралығында өзін өзі тану пәнін оқытудың ғылыми әдістемелік негіздері курсы басталады. Курстың ұзақтығы 72 сағат. Курсты осы өзін өзі тану пәнінің тренері Ковдикова Айжан Қабдықанатқызы жүргізеді. Бұл курстың мақсаты қазіргі әлемдегі рухани адамгершілік білім беруді, оқытудағы гуманистік тәсілдерді, жаңартылған білім беру мазмұнының өзін өзі тану пәніндегі өзгешеліктері қандай деген сұрақтарға жауап береді. Бұл курстың міндеті барлық мектеп жасына дейінгі, мектеп жасындағы, орта буын, орта мектеп оқушыларындағы жалпы адамзаттық құндылықтар мен ізгіліктерді сіңіру болып табылады. Сондықтан әріптестер, курсқа келіңіздер, қатысыңыздар, міндетті түрде біз сіздерді қарсы аламыз.